Елімізде электрондық сауда еркін тыныстай бастады. Өткен жылы 3 миллионнан аса отандасымыз ғаламтор арқылы тапсырыс беріп сауда жасаған. Бұл осы қарқын үдей түсет дейді мамандар. Өткені карантин кезінде тұрғындардың дені керек затын ғаламтор арқылы алдырып жатыр. Осы ретте алаяқтарға да алданып қалмау маңызды. Сан соғып қалмау үшін не істеу керек? Сарапшылардың кеңесін тыңдап көрейік. Қауіпті кесел біраз елді буып тастады. Артық қадам құрдымға кетіретіндей көрінеді. Бір күні болған бұқара мұндайда не істейді? Амалсыз ғаламтор ақтарады. Кейбірі керегін сол жерден алдырып та жатыр. Карантин кезінде онлайн тапсырыс берушілер тіпті көбейген, әсіресе азық-түлік өнімдеріне сұраныс күрт өскен. Азық-түлік жеткізу саласының өкілдері төтенше жағдай кезінде тұтынушылардан тапсырыстардың күрт өскені байқалады. Яғни бүгінгі күнгі алатын болсақ, орташа түбіртектің бағасы 4000-5000 теңгені құрайды. Интернетке икемі жоқ қарттар ғана шығар, ал кейінгі буын мұны кеңінен меңгеріп алған. Өткен жылы елімізде онлайн тапсырыс бергендердің саны 3 миллионнан асыпты. Олар 300 миллиард теңгеге сауда жасаған. Осыдан ақ осы саланың адымы бірте алшаңдап жатқанын анық аңғаруға болады. Былтыр Қазақстанда электрондық сауданың үлесі 3,7%-ке жеткен, ал әлем елдерінде бұл көрсеткіш тіпті көп. Көш басында әдеттегідей Қытай тұр. Қазақстанда жалпы Қазақстан нарығында 1700-ден астам дербес интернет дүкендер және 20-дан астам электрондық сауда алаңдары жұмыс істеп жатыр. Тауарларға қатысты айта кететін болсақ, оған гаджеттер, тұрмыстық техникалар, киімдер және косметикалық өнімдер жатады. Қызметтерге тоқталатын болсақ, онда авиа және теміржол билеттерді онлайн сатып алу, сонымен қатар коммуналдық қызметтерге және мәдени іс-шараларға ақы төлеу болып жатады. Жауаптылар еліміздегі электрондық сауданың үлесін алдағы 5 жылда 10%-ке дейін жеткізуді көздеп отыр. Ол үшін осы салада еңбек ететін кәсіпкерлерге біршама жеңілдік жасалмақ. Десе де, олардың қызметіне шалғайда тұратындар жүгін алмай қалуы әбден мүмкін. Өйткені ғаламтордың не екенін білетін, бірақ соған үнемі қолы жетпей жүретін адамдар ауылдарда тұрады. Олар үшін интернет түгілі мобильді байланыстың өзі мұң. Интернеттің жаңағы бір жерде қол жетімділігі жақсы болса, бір жерде тұралып қалып жатқан жағдайлар бар. Сондықтан осы жағдайға 100% дайынбыз деп айта алмаймыз, дайындығымыз орташа деңгейде. Сондықтан да бұл деңгейді әлде де жақсартуымыз керекпіз. Өйткені онсыз біз бұл электронды коммерцияны ары қарай жандандыра алмаймыз. Электрондық сауда сапалы интернет болған жерде ғана ілгерілейді. Ал бізде ауылда айтпағанда цифрлық технологиялардың иесі мұрнына бармаған қалалар да бар. Ақпараттық жүйелердің ақсап тұрғаны осы карантин кезінде анық байқалды. Осы ретте тұрғындарды түлкі бұланға салатындарды табылады. Біздегі компанияларға тапсырыс беріп, тауарларға көңілің толмаса қайтарып бересің. Ал шет мемлекеттерден зат алдырғандар кеткен шығынын өндіре алмайды, өйткені азаматтық кодекске электрондық сауда әлі енгізілмеген. Кейбірлері ақшасын алдын ала төлеп қойып, затын күтіп отырып, бірақ ол зат келмей қалады. Кейбірлерінде зат келеді, бірақ ол басқа зат, түсі басқа және көлемі басқа. Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінде электрондық сауда әлі тіркелмеген, өйткені кодексті қабылдаған уақытта ол электрондық коммерция бұлай көп тараған болған емес. Алаяқтардың құрығына түспеу үшін мамандар бірнеше кеңеске құлақ асу керек дейді. Ақшаны алдын ала төлеуге болмайды, әлгі компанияның қаншалықты танымал екеніне көз жеткізіп алған жөн, сондай ақ жеке шоттарды әлеуметтік желіге жүктеуге болмайды. Әйтпесе хакерлердің жемтігіне айналуыңыз әбден мүмкін. Дастан Сейілханұлы, Саят Башимов, хабар 24.